Елорда саябақтарында ағаштар құрғап, арам шөп басып кеткен. Қала әкімі Алтай Көлгінов экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрімен бірге өсімдіктері солып жатқан бірнеше саябаққа барып көрді. Мәселен, өткен жылы ғана ашылған Жетісу саябағында ағаштардың құрғақ бұтақтары кесілмеген. Аумақта суару жүйесі жұмыс істемейді. Салдарынан ағаштардың реңі қашып тұр. Нұрлы жол желек жолында кейбір гүлзарлар гүлсіз қалған. Ағаштар саябағы да дәл осындай күйде. Ал ботаникалық бақта гүлдер отырғызылып, суару жүйесі қалпына келтірілді.